Түркиядағы президент пен парламент депутаттарын сайлау ақыры 14 мамырда өтеді. Режеп Тайып Ердоған тиісті жарлыққа қол қойған. Бұған дейін алапат зілзалалардың зарда бауыр болғандықтан саяси дода кейінге шегерілуі мүмкін деп талқыланған еді. Түркияға қатысты тағы бір маңызды жаңалық. Осы апта Анадолу елі Ресейге жіберілетін санкциялық тауарлардың транзитіне шектеу қойды. Түркиялық бизнесмендер мұны Еуроодақ тарапынан жасалған қысыммен байланыстырып отыр. Шектеу уақытша ма? Ресей ахуалына қалай әсер етті? Мұны Түркия мен Ресейдегі меншікті тілшілеріміз Айдос Әшімұлы мен Индира Бегайдардан білейік. Алдымен Айдос, сөзді сізге берем. Ресми Анкара мұны қалай түсіндіріп отыр? Айдос. Кеш жарық, Альбина. Ресми Анкара бұл ақпараттардың барлығын жоққа шығарып отыр. Ресми ақпаратқа сай, Түркия Ресейге 2022 жылы тек қана 18 миллион долларға азаматтық тауарлар сатқан. Ал ел билігі санкция салынған және параллель импорт тауарларына қатысты Түркияның ұстанымы Ресей мен Украина арасында қақтығыс басталғалы еш өзгермегенін алға тартады. Дегенмен Financial Times газетінде жарияланған бір мақалаға сүйенсек, Америка қаржы министрінің Түркия мен Біріккен Араб Әмірліктері Ресейге салынған санкцияларды толық қанды сақтамай отыр деген күдігі бар. Яғни Түркия мен Араб әмірліктері санкция салынған ресейлік олигархтардың ақшасын сақтайтын жерлерге айналды деген жазады америкалық басылым. Жақында ғана ақш мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкеннің Түркияға сапары барысында да осы санкциялар мәселелері көтерілгенін айтады сарапшылар. Айдос, бұл жағдайға қатысты енді түркиялық экономистердің пікірі қандай? Айдос. Я Альбина, түрік экономистері Америка мен Еуропа одағының Ресейге салынған эмбаргасын назарға алмаса, Түркияның өзі де осы санкцияларға ілініп кету мүмкін деп қауіптенеді. Сондықтан президенттік және парламенттік сайлау қарсаңында Түркия билігі осындай қадамға барып отыр дейді кей сарапшылар. Бұған дейін Түркияның сыртқы істер министрі Мевлют Чавушоғлы Түркия Біріккен Ұлттар қауіпсіздік кеңесінің барлық қарарларын орындап отырғанын және Ресей мен Украина арасында соғыс басталғалы Босфор бұғазынан бірде бір соғыс кемесінің өтпегенін тілге тиек еткен болатын. Сондай ақ біз санкция салынған тауарлардың Түркия арқылы өтуіне рұқсат бермейміз. Егер қандай да бір заң бұзушылық болса, оны тоқтатамыз деген еді. Ал Ресейдің Түркиядағы елшілігі параллель импортқа қатысты тиісті министрліктерге арнайы сұрау салғанын және нақты бір жауап күтіп отырғанын білдірді. Альбина. Рахмет. Түркиядан тілшіміз Айдос Әшімұлы байланысқа шыққан еді. Индира, енді Ресейдің позициясы мен қазіргі ахуалын білсек. Кеш жарық. Кеш жарық. Өйткені олай болмаған жағдайда тауар бағасы бірден 30-40% қымбаттауы мүмкін. Бүгінгі күні Ресейге 12 мыңнан астам санкция салынды, сондықтан бюджет тапшылығы рекордтық 2 триллион рубльге жетті. Қаржы министрлігі бюджет тапшылығын жабу үшін ұлттық әл-ауқат қорындағы 4 тонна алтын 2 миллиард юаньды сатты. Дегенмен бірқатар ел параллельді импорттан бас тартқандықтан мамандар жалпы ішкі өнім төмендеп экономика құлдырайды дейді. Сарапшының пікірін тыңдасақ. Өнеркәсіптік өндіріс тоқырады. Параллельді импорт тоқтап қалса, импортты үшінші елдер арқылы жүргіземіз. Бұл тағы қымбатшылық алып келеді. Дәрі дәрмек мәселесі қиын болып тұр. Себебі Ресей дәріге қажетті барлық компонентті шетелден алатын. Осыған дейін батыс елдерінен тасымалдаған өнімдерді өзімізде өндіру үшін 120 саланы жандандыру керек. Себебі елде технология жолға қойылмаған. Импортқа тәуелдіміз. Оны мойындау керек. Индира, Ресей жыл сайын 200 миллион тонна мұнай өндіретін. Еуроодақ мұнайға эмбарго салып, шектігін енгізгені енді қалай әсер етіп отыр? Альбина, Ресейдің энергетикалық компанияларына санкция салынғандықтан Ресей мұнайына сұраныс төмендеді. Енді жаңадан жарлық шықты. Яғни Ресей күніне тек 500 мың қара алтынды өндіруді жоспарлап отыр. Әзірге ол тек наурыз айы. Дегенмен алдағы уақытта бұл бір жылға дейін созылуы мүмкін. Жалпы қымбатшылық қос бүйірден қысып тұр. Станция, логистика, әуе және денсаулық саласына айтарлықтай әсер етті. Мәселен, Ресейдің әуе компанияларының паркіндегі ұшақтардың 90% шетелде тіркелген екен. Яғни алыс-беріс үзілгелі ұшақта оны жөндейтін құрал сайманда жетпей жатыр. Сонымен қатар отандық көлік өндірушілер қауіпсіздік жастығы орнатылмаған, навигациялық жүйесі жоқ машинасы шығаруда, өйткені қажетті бөлшектердің барлығы Еуропадан тасымалданатын. Ал жаңа санкцияға сәйкес енді Ресейге құны 300 доллардан қымбат телефон кіргізуге рұқсат жоқ. Жалпы соңғы жарты жылда техника тапшы,
мамандар санкциянын салдары менен тең дегенде күрөшүүгө 10 жыл кететинин мәлімдеді. Альбина. Рахмет. Мәскеуден меншікті тілшіміз Индира Бегайдар байланысқа шыққан еді.